Өткен ғасырдың 41-ші жылы соғыс басталған шақ. Сондағы сарбаздар жеңістің жалауын желбірету үшін алаулы алаңда жанқиярлықпен шайқасты. Алайда қан майдан талай батырды мерт қылып, көпшілігін мүгедек етті. Алаулда қалғандар аласарып, қилы заманда күн кештемес пе? Десе де 5 жыл дегенде көптен күткен күн туып, ұлы жеңіс тойланды. Қазірде сол отпен оқтан оралғандардың дені бір ғасырға таяу жаста, алайда әлі де сол майдандағы кездері көз алдарында тұр. Тілшіміз соғыс ардагерлерінің әңгімесін тыңдап қайтқан еді. Қойына келіп, неге істейді, ерлеген кеттіміздің бәрі қиын көрмек өмі. Мүтәліп Ержеппай 1926 жылы 23 наурызда Талас ауданы Қарой ауылында туылған, 1944 жылы әскер қатарына шақырылады. Ұлы жеңістен соң әйгілі Брест қамалын қалпына келтіруге қатысқан. Айтуынша, әкесін халық жауы деген аттан ақтап шығу үшін соғысқа өзі сұранып барған. 60 километр жай жүріп, табанымызда тесіліп, сүйіп жүгіріп жүргенімді сол аяғымнан сынырады, сынықтыры кеп тиді. 664-ші таңтылы бойшқаға дәрежәй шебіп оралыстым. Соғысқа сұранып бардым дедім ғой. Мен қалай деп аса қалғырағының әкелінің атын жоямын. Соны еңбекпен өтеймін. 1950 жылы аман есен елге оралады. Сол шақтардан бастап журналистика саласына бет бұрады. Қазірде ардагердің ата қоныс өлеңім өмірім. Отпен оқтан оралғандар секілді 5 өлеңдер мен әңгімелер жинағы жарыққа шыққан. Ал Махмуд Бесімбаев болса сурет өнеріне жақын өскен. Ардагер балалар үйінде тәрбиеленіпті. 17 жасында майданға аттанған. Киев, Сталинград қалаларындағы шайқастарға қатысқан. Парашют, дайын, итер жүрді. Самолетті кеттім. Ой, мен оқ жерін жаладым, тартпадым, ашылмады. Содан кейін екіншісін тарттым, ашылмады. Кеттім, солдаттым. Содан бір уақытта әйтеуір бірінші келдім, тарс ете қалдым, әйтеуір білмеймін. Екі аптаны саздадым, бітіріп қалдым жаңағы. Я бұл көп қиындықтың бірі ғана, ардагер жау қоршауында да қалған екен. Тағыраны алдым, сөйдім бенді. Сазда депатиат өзім біле, қарсында жарып кетті, төбеме жауағы етті. Жылағанымыз бар, әйте көрі соғыр бетті. Сөйді бірігі қап, жетілмен қалдымда қапаланды бенді, сондай болды ғой. Осылай соғыстың семсері қайсарлық пен қайраттылық танытқан батылда батыр майдангердің бойы мен болмысын жығалмайды. Алайда 21 жыл дегенде елге оралады. Қарияның бүгінде ұлы арманы орындалған. Яғни ұрпақ таратып, өзі сүйген сурет өнерімен дайналысқан. Ендігіде елде соғыс болмасын деп тілейді қария. Нұрлан Әпкерім, Руслан Сандыбай, Жамбыл Ньюс.